Қазір қыз бен жігіт айтысы. Ерік Асқаров, Жібек Сыздықова, Қостанай. Ерік Асқаров туралы бірер сөз. Қазақ поэзиясының соңғы легіне келіп қосылған жас ақындардың бірі. Биыл ғана Сырбай Мәуленов ағамыздың алғы сөзбен кітабы шығып жатқан Ерік Асқаров соңғы бірер жылда Алматы қаласының атынан ақындар айтысына қатысып жүргені біраз көрерменге белгілі. Қазір үй ішінің жағдайымен өзінің туған жеріне Солтүстік Қазақстан облысының Бұлай ауданына барып еңбек етіп жүр. Бүгін Солтүстік Қазақстанның атынан айтысқа түсіп отыр. Қыз бен жігіт айтысы. Жібек Сыздықова, Ерік Асқаров. Ежелден іркілмеген өлең керек, қалайша шаршы топта төменділік. Мен келдім 8 сері ауылынан, Мәдидің мекеніне сәлем беріп. Ай-ай-ай. Аламан бәйгатындай жарағанмын, әлі де талай жергау баралармын. Төріңнен орын бердің ақындарға, атыңнан айналайын қарағандым. Домбыра бұл ерікке ұлуайым, сонда да ағыл тегіл жыры дайын. Бейпаздап отырғанды сүймеуші едім, мен енді қыз жібекке бұрылайын. Ежелден тату елміз ізгі бауыр, біз қалқан саған соқса күзгі дауыл. Түшкірсі сіздің ауыл тұмауратып, шәрәкім алла дейді біздің ауыл. Қызылжар Қостанаймен тең отыр ғой, қызыққа қарағандым кеп отыр ғой. Біздерге қалған қазақ арағайын, менікі қай жеңгенің деп отыр ғой. Іздесең толып жатыр ағандамын, алғаны аянбай бір жамандағын. Ақтарып іздесемді жарық көрген, жалғыз жол өлеңіңді таба алмадым. Алған едім бір аңдау сабалашы, өлеңмен ойды қырды аралашы. Абайдың өлеңінен табылмайтын, Көкбайдың алтын иек сараласы. Жиналыпты сан жүйрік ақын біткен, тыңдаушы жасыңызбен кәріңізге Қостанайдың атынан бердім сәлем. Башылтым басынемін барлығыңа, бақ сынап келіп тұрмын алдыңызға. Кездесіп қыз бен жігіт алқа топта, атамыздан айтысу болды мұра. Армысыз ақын аға жасы үлкен, бас иіп тағзым етіп бердім сәлем. Қабылдады қарындастық лебізімді, сарымайдай сақтаған сізге көптен. Ақыным жақсы бұлар хал жағдайын, жолыңыз бола берсін әркез лайым. Тілеймін бұл сайыста өзіңізге, оғыңыздан жарқырап тұсынайын. Сөздің мағынасы сәні болмас, орынсыз мақтанудың мәні болмас. Екеулеп қыздырайық айтыс сәнін, әрқашандай ақынға жыры жолдас. Өзгеріп ем,
үлгі алып ағалардың сөздерінен сен мүлде жеңілтек боп кетпегейсің аға деп мен әуелде сөз беріп Ойде! едім қостанайлық жібек ақын бар шығар әзілдесер сізбен хақым қыз жібек алдыңда отыр айтыс күлдеп төлегендей болар ма шама шарқың асыл таста айтыста қарамайдау кәрі жасқа менде бір ақын қызбын арқасы бар жүрексің сен тұрып кет мысым баса жүрексің сен тұрып кет мысым баса Жібек жан іле салсаң қарқыныма мен сені балар едім алтыныма егер де сен қарындас бола білсең татимын сырлыбайдың алтығына деген сөз шығып кетті-ау ерік қырғын өзімде сол лақапқа сеніп тұрмын сескенбе қарындасқа қастығым жоқ бағыңды ашайын деп келіп тұрмын қарындас байқап ойқастағын ағаңмен жақсы болмас шайқасқаның қарындас қарағым деп отырғанда төлеген деп айтқаның қайсасқаның қатерлі қосыбадай көл болмай ма төлеген бекежанға жем болмай ма жібектің игілігін түгел көрген сансызбай болсам одан жөн болмай ма жібек дайын елебем қосып отыр барған сайын байқаймын сезіп отсың ақын аға қарсы келген жігіт-ау аямаймын кезегім келді тағы шырқайтұғын домбырам қолым алып жырлайтұғын мақтансам елімді айтып жерімді айтып айып етпес қалайық бүгінгі күн жіберген қостанайдың түлегімін елімнің сенім артқан тілегімін деген бар жүзден жүйрік мыңнан тұлпар сахнадай жүздестім міне бүгін түстім мен үлкен топқа алғашқы рет әрине лүпілдейді-ау толқып жүрек ақыным енді екеуміз қағыс салып халық отыр біздерге табыс тілеп қалайша оқырайын әзіл айтпай қалмағың жауап таппай үндей алмай мұғалімі екенімді-ау ескерткенмін жай кетпейсіз алдымдан бағаңды алмай білмеймін мен жайыңды-ау сенің сұрап отырсың топ алдында өлең құрап мен сізге бес қояр ем аға ғой деп басқа баға қояды-ау жүре бірақ жібек деп атыңды сан қайталадың демеші төлегенше айта аламын қалдың ба талантым-ау тәнті болып бұлғаң басыңды-ау шайқаған бұлғаң басыңды-ау шайқаған үнірсізгай құспағанда шырағым өнеріңді-ау ұста жалғап апамыз әсияның жолын қудың айғазақ одан асқан қыз табылмақ
сөздерің жігерлі екен, лапыл төккен, шырағым жаумайды ғой, ақыл көк, ақын көктен. Егер де сөз танитын қазақ болсам, кем емес ақындығың Ақылбектен. Уай, әй, қарындас өлең айтып заула деймін, осынау бағытыңнан таума деймін. Бағаңды саудаға сақ отырсын ғой, шәкіртің болмағаным тәубә деймін. Уай, әй. Демеймін қодар едік, төлегенек, олардай бізде талай жөнегенек. Қарындас аға болып жарасайық, әзіл-мәзіл шырағым неге керек? Уай, әй. Толқынында өстім түлеп, қостанай қалып еді-ау табыс тілеп. Жібектің жетегіне салмай, өзеліңе кетпегің жадап жүдеп. Бас қостық Қарағанды қаласындай, шырқасам шабыттанып кетем самғай. Кәмпитке өкпелеген баладай боп, ойын сөзді жүрмеңіз көтер алмай. Айтыстың әркез сәні, қашанда сүйіп тыңдар жас пен кәрі. Мен сізге оңайлықпен алдыртпаспын, гүлдей нәзік болған мен қыздың жаны. Күнді сыйлап өскен қыз баламыз, белгілі ақындардан үлгі аламыз. Мен едім қостанайлық жібек ақын, қызыл жарлық сіздағы мұзбалақсыз. Көзіме көз саласыз күлімім деген, ақыным бұзылып тұр түрің неден. Қаймығып шыныменен отырмысыз, жауқазындай жас қыздан үлбіреген. Ақыным саған айтар жалғыз шартым, ұмытып кетпегейсің ата салдың. Ізетпені топ алдында тілдеселік, сыйлап өткен ер жігіт әйел затын. Маңдайдан шып-шып шықтау ашы терің, жағдайың белгіленді ақын серім. Жолыңдау ер жігіт бол бермеймісің, ақын болсаң сөзі бар жөн білетін. Айтында өзің маған, шындасам шығады ғой пұрақ-пұраң. Ызғарлы сол түстіктен келіп едің, еріп кетпе деміме от шарпыған. Айтасың жібек жан деп еркелетіп, отырсың-ау шамасы есіңдетіп. Ашуланып жеңешеміз қалмас бекен, көзіңізге ай көкшібін үймелетіп. Құмардан тарқай алмай ерік отыр, әр жақтан өлең лықсып келіп отыр. Сонда да бір-екі ауыз қайғырайын, бітір деп жюри белгі беріп отыр. Уай, айтпайды-ау саған әзіл еріктегін, еріктің алжасқанын көріп бедің. Бір көрген жігітіңмен салғыласып, қарындас ұрсысуға келіп бедің. Уай, шақ екен сұлулығың ойыңызға,
екен салтанатың бойыңызға. Оң жақта ұзақ қалар түрің жоқ ау, қарында шақырарсың тойыңызға. Уай,